Біз Әзірбайжан Республикасына 2 апталық тағылымдамаға келдік. Тағылымдаманың маңызды тұсы өз саласындағы тәжірибелі мамандармен тікелей пікір алмасу мүмкіндігі, шетелдік әріптестеріміздің жұмыс тәсілдерімен, сот процестерін ұйымдастыру ерекшеліктерімен және кадрлар даярлау мәдениетімен танысу біз үшін өте қызықты. Сонымен қатар біз үшін екі елдің сот жүйесіндегі ортақ мәселелер мен олардың шешу жолдарын салыстыру өте пайдалы болды. Тағылымдама тек оқу процесімен шектелмейді, сонымен қатар елдің тарихымен, мәдениетімен танысып, жаңа ортада жұмыс істеудің өзі үлкен тәжірибе. Бұл бізге халықаралық деңгейдегі ойлау дағдысын қалыптастырып, кәсіби көкжиегімізді кеңейтеді деп сенемін. Осындай мүмкіндіктер беріп, одан әрі ізденуге, жаңа білім алуға ынталандырған үшін Жоғары сот кеңесіне, оның төрағасы Дмитрий Михайлович Малаховқа және сот төрелік академиясының басшылығына алғыс айтамыз.